Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат тізгінші Шерхан Шамбулұлы. Нұрсұлтан Назарбаев Иран Ислам Республикасының президенті Хасан Руханиге көңіл айту жедел хатын жолдады. Мемлекет басшысы Ирандағы жолаушылар ұшағы апатының салдарынан көптеген адамның қаза болған туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдаған жеткізді. Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан қаза болғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтып қайғыларына ортақтастығымды білдіремін делінген жедел хатта. Бүгін күн ашылса, Иранда құлаған ұшақты іздеу операциясы қайта жалғасады. Айта кетсек, мұнда авиациялық апаттан өткен тәулікте 65 адам қаза тапқан болуы мүмкін. Еліміздің сыртқы істер министрлігінің мәліметінше жолы болмаған бортта қазақстандық жолаушылар болмаған. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Іздеушілер мен құтқарушылар құлаған ұшақты табуға қанша әрекет етсе де оларға қолайсыз ауа райы кедергі болып отыр. Қазір басты мақсат әуе машинасының жатқан жерін анықтау. Соңғы мәліметке қарағанда қос моторлы АТР-72 ұшағы Исфаған провинциясының Семиром қаласының маңына құлады. Ол Тегеранның Мехрабад әуежайынан елдің оңтүстік батысындағы Ясудж қаласына бара жатып радар экранынан ғайып болған. Әзірге білеріміз ұшақ Паден ауданына қарасты Биде және Қағанған деген екі ауылдың ортасына құлады. Бұл елді мекендер Семиром қаласынан 180 шақырым жердегі Дена деген тау бөктерінде орналасқан. Іздеу операциясына 100-ден астам адам жұмылдырылды, бірақ әзірге нәтиже жоқ. Ұшақ таулы жерге құлаған. Оның үстіне жел соғып тұр, тұман қою, қар қалың. Сондықтан тікұшақтар авиациялық машинаның жатқан жеріне жете алар емес. Көмекке 70-ке жуық альпинист жіберілді. Асеман әуе жолдары компаниясының баспасөз хатшысы Мұхаммед Табатабайдың мәлімдеуінше 3704-ші рейстегі 59 жолаушы мен экипаждың 6 мүшесі түгелдей қаза тапты. Олардың туған туыстары көкке көтеріліп, жерге оралмаған жақындарынан тағатсыздана хабар күтіп отыр. Таңертеңнен бері туыстарыма телефон соғып жатырмын, жауап жоқ. Сондықтан ағама хабарласып, жаңбыр жауып тұрған рейстің дер кезінде жетпегенін айттым. Олар алаңдама деді. Бірақ кейін ағам өзі маған хабарласып, ұшақтың құлағанын жеткізді. 80 миллион халқы бар Иран әлемде толық игерілмеген ең үлкен авиациялық нарықтардың бірі. Мұнда 2011, 2009, 1993 жылдары болған үлкен ұшақ апаттарынан 100-ден адам қаза тапты. Ал 1988 жылы шілде айында америкалықтар абайсызда атып түсірген лайнердің бортында 290 адам мерт болғаны белгілі. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Оңтүстік Қазақстан облысының Сарыағаш қаласында нұрлы жер бағдарламасы аясында көп қабатты 14 үй мен бір балабақшаның құрылысы басталды. Әр үйдің тұрғызу үшін қазынадан 450 миллион теңге бөлінді. Құрылыс осы жылдың соңында аяқталады. Осылайша желтоқсан айында тұрғын үй кезегінде тұрған 450 отбасы баспаналы болмақ. Жаңа пәтерлер негізінен әлеуметтік көмекке зәру азаматтарға беріледі. Олар мүмкіндігі шектеулі жандар, көпбалалы отбасылар, соғыс ардагерлері мен оларға теңестірілген азаматтар және жаңадан отау құрған жастар. Демографиялық өсу қарқыны аса жоғары аймақта соңғы 40 жылдың ішінде алғаш рет осындай көлемде баспана салынуда. Сондай-ақ нұрлы жер бағдарламасы бойынша биыл тағы бірқатар ауылдың тұрғындарына үй салу үшін жер телімдері берілмек. Қазір бұл аймақтардың инфрақұрылымы жүргізіліп жатыр. Нұрлы жол бағдарламасында біз Достық өңірінде, Шүкін өңірінде 350 жер учаскесін беруге инфрақұрылым жүріп жатыр бүгін таңда. Абай елді мекенінде және де 1 мамыр елді мекенінде жалпы 750 отбасыға жер учаскесі беріледі жоспарлануда. Шығыс Қазақстанда ауыл әкімдері жергілікті бюджетті игеру үшін арнайы білімдерін жетілдіруде. Өңір бұл жобаны республика бойынша бірінші болып қолға алды. Жергілікті дербес бюджет биылдан бастап 2000-нан аспайтын тұрғыны бар елді мекендер мен селолық округтерге, ал 2020 жылдан бастап барлық жерде жаппай енгізілмек. Яғни бұдан былай әрбір ауылдық округ өз қаражаттарын өздері игереді. Қаржы абаттандыру, тәрбие, білім және ауыз су мәселесі сияқты ауылдың ең өзекті мәселелерін шешуге жұмсалады. 2017 жылы әкімдер аттестациядан өтті. Оның қорытындысы ауыл әкімдерінің құзыретінің төмен екенін көрсетті. Басты кемшілік – ауыл әкімдері өздерін дамыта білмейді. Мүмкін уақыттарының жоқтығы не болмаса тәжірибенің аздығынан болуы керек. Дербес бюджет енгізгендіктен әкімдерде мұндай кемшіліктер болмауы тиіс.
Шалғай ауылдар мен шағын қалалардың экономикасын шырату, жеке сектор мен мемлекеттің мүмкіндігін ұштастыру. Қызылорда облысының 70-тен астам әкімі Астанаға арнайы келіп, мемлекеттік және жеке меншік әріптестік әдісін дамытуды үйренеді. Екі мүмкіндік семинарға 65 ауыл мен 7 аудан әкімі және Қызылорда қаласының әкімі келген. Оларға жаңа әдістерді ұлттық экономика министрлігіне қарасты қазақстандық мемлекеттік жеке меншік әріптестік орталығының сарапшылары үйретеді. Айта кету керек, қазір елімізде мемлекеттік жеке меншік әдісіне қазір басымдық берілуде. Бұл салада арнайы заң қабылданып, көптеген жобалар жүзеге асуда. Сондай-ақ, жаңа реформа бойынша ауыл әкімдеріне дербес бюджет беруде қаралған. Бюджеттен бөлінетін ақшалар олар 3 жылға жоспарланады ғой. Бюджеттен тыс мына үлкен мүмкіндік мына жекеменшік мемлекеттік әріптестік арқылы тарту қаржыны. Сондықтан Қырымбекұлы біздің өңір басшымыз осындай тапсырма берді. Сондықтан енді соған үлкен мән беріліп жатыр. Сол жұмысқа кірісуіміз керек, жаңа мына әдістерді пайдалануымыз керек. Осы орталықтың бізге ұсынып жатқан жолдары, қаржыны тарту, сосын жобаларды қалай іске асыруға болады, сол мәселелер қаралып жатыр. Зияткерлік меншік құқығын бұзған азаматтарға 2017 жылы 16 миллион теңге айыппұл салынады. Бүгін Әділет министрлігінде өткен басқосуда зияткерлік меншік құқығы департаменті директорының орынбасары Бекет Әліғожин осылай деді. Онымен қаса өткен жылы 16 миллионнан астам контрафактілік тауар тәркіленген. Жиналғандар әрбір кәсіпкер меншік иесінің рұқсатынсыз жұмыс істеу заң алдында жауапкершілікке тартылатындығын білуі қажет деген ой айтты. Әділет министрлігінің мамандары былтыр 200-ден астам тексеру өткізген. Заң бұзғандарды әкімшілік жауапқа тартқан. Әділет министрінің басқа ішкі министрінің органдары, сонан бастап қаржы, финанс таможен органдары, одан басқа мына кәсіпкерлер бірге осы дөңгелек үстелде бірге отырып, барлық мәселелерді талқылап шешімге келдік деп отырмыз. Мамандық таңдау маңызды қадам. Осы бағытта Астанадан келген мамандар маңғыстаулық оқушыларға экскурсия ұйымдастырды. Жасөспірімдер бірқатар мекемеге барып, олардың жұмысымен танысты. Әуелі Ақтау қаласын сумен қамтып отырған ірі кәсіпорынға барды. Ондағы музейді аралап, мекеме тарихына бойлады. Бұдан соң Жамалай фабрикасына ат басын бұрды. Кәсіпорын арнайы киім тігумен айналса. Мұнда 100-ге жуық адам жұмыс істейді. Бұлардан бөлек оқушылар тағы бірнеше мекемеге бас сұқты. Еңбек ұжымдарымен жақынырақ танысу шарасы тек Ақтауда емес, өмірлік таңдау республикалық жобасы шеңберінде еліміздің басқа да аймақтарында өткізіліп жатыр. Ұйымдастырушылар жоба арқылы нарықта тапшы жұмысшы мамандығын дәріптеуді де көздеп отыр. Маңғыстауда 300 оқушы қатысқан шараның соңында балалардан тест алынып, әлеуметтік сауалнама жүргізіліп, жыл аяғына дейін еліміз бойынша 4000 оқушыны қамту жоспарланған. Тесттің нәтижесінде әр адамға жеке, яғни тест тапсырылады. Тесттің нәтижесі адам техника деген секілді яғни нәтижелер шығады. Ол адам техника шыққан тұлға, яғни ертеңгі күні жұмысшы мамандығына немесе техникалық мамандықтарға оның қабілеттілігі бар деген сөз, жақын деген сөз. Елордада қазақтың тұңғыш бард ақыны табылды. Досымовтың құрметіне тұңғыш рет атты шығармашылық концерт өтті. Ақынның ұлы Абыл Ая шәкесінің өнерін жалғап, аталған стилде, яғни шанды дауыста және гитараның сүйемелдеуімен өнер көрсетті. Бір құдірет тұла бойдан тасқандан, қол ашырмай тауға шыңға асқарған, қыр баласы тауға қарап өспейді, қыр баласы қол созады, қол созады аспанға. Кеш қонақтар әуелі музыка әлемінде ерекше серпіліс туғызған бардтық туындыларға қанықса, кейінгі екі бөлімде лирикалық және патриоттық сарындағы әсем әндермен сусындады. Шараға Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Елена Әбдіхалықова, әнші сазгер Қорабай Есенов және басқа да танымал тұлғалар қатысты. Шын мәнінде біздің қазақ эстрадасында бардтық жанрдың не екенін көп біле бермейді. Соны түсіндіру мақсатында, насихаттау мақсатында бардтық жанрдағы Қазақстандағы тұңғыш кеш, сол себептен де қазақ концерттің аты тұңғыш рет деп қойылып отыр. Қазақстанның кеншілері, металлургтері және энергетиктері боз кілемде белдесу өткізіп, өз араларынан түйе палуанды анықтады. Павлодарда өткізілетін дәстүрлі турнирге биыл республикамыздың 4 аймағындағы кәсіпорындардан 100-ге тарта спортшы келді. Былтыр қазақ күресі ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне енді. Содан бері жұмысшы мамандар тарапынан спорттың бұл түріне қызығушылық білдіргендер көбейді. Бұл жолы да кәсіби емес балуандардың боз кілем үстіндегі белдесуі тартысты өтті.
Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.